Ассалаумағалейкум ағайындар. Біз қазір міне Павлодар қаласында, осында кезінде мынау Тәжік-Ауған шекарасында әскери қақтығыста қатысқан, одан кейін мынау Қазақстанымыздың ең бірінші тәуелсіз Қазақстанның мынау әскерилеріне қойылған ескерткіштің жанында тұрмыз. Бірақ бұл жерде айта кететін бір жайт, басында осы ескерткіш ашылған кезде Ақтөбе, мына Павлодар облысының әкімшілігі осы ескерткішті ашқан кезде мына жерде Қазақстан әскерінің жаңағы мүсіні тұр. Сонымен қатар басында бұл жерде мынау Совет одағының мына жерде елтаңбасы тұрған ашылатын кезде. Міне қазір орнында көрініп тұр. Бұл жерде бір түсініксіз нәрсе, неге бұл ескерткіш тәуелсіз Қазақстанның әскерилеріне ашылған? Ең бірінші Қазақстанның өздерінің осы Тәжік-Ауған шекарасында басқа да жаңа қақтығыстарға қатысқан тәуелсіз Қазақстанның әскерилері қатысқан азаматтарға қойылған ескерткіште мына жерде Совет одағының елтаңбасы тұрған. Одан кейін мынау Мұрат Мұхамеджанов осы Тәжік-Ауған қақтығысының ветерандарының одағының төрағасы осы мәселені көтеріп, айтып, әкімшілікке осы елтаңбаны алғызып тастады. Әкімшілік бұны түнде келіп, түн жамылып, мына елтаңбаны түн ішінде алып тастаған. Сонда кімнен қорқады? Неден қорқады? Неге біздің тәуелсіз мемлекетіміздің, тәуелсіз мемлекеттің әскерилеріне қойылған ескерткіште Совет одағының елтаңбасы тұру керек? Бұл жерде бір нәрсені түсіну керек. Ол мынау Ресей Федерациясының әр облыста, әр қалада қойып жатқан өздерінің таңбалары. Мынау Совет одағының елтаңбасын әр жерде қойып, бұл бізге тиесілі, бұл біздің жерлер деген сөз, олардың сөздері. Содан кейін мынау өздеріңіз білесіздер, Ақтөбе қаласында бұндай ескерткіште әлі де Совет одағының елтаңбасы тұр. Сол кезде Мұрат Мұхамеджанов бауырымыз барып сол жерде ол елтаңбаны алып тастаған үшін оны 5 жаңағы суткаға қамауға алып, сол Совет одағының елтаңбасын алып тастаған үшін. Ондай ескерткіштер біздің қазақ жерінде тұрмау керек. Оны түсінуіміз керек, ағайын. Одан кейін мынау Павлодар облысының әкімдігіне айтатыным. Мына жерде жылдарын көрсеткен кезде 93-2001 деп жазған. Бірақ бірінші біздің әскерилер сол Тәжік-Ауған қақтығысына жіберілгенде ол 92 жыл болатын. Сондықтан бұл жерде осы қателікті түзету керек. Мына жерде 92-2001 жыл деп жазылу керек. Одан кейін жазылған жерлерінде де кейбір жерде бір сөздер мынау үлкен әріппен жазылған. Ол да дұрыс емес. Енді біз жастарды дұрыс жазуға, дұрыс оқуға үйретуіміз керек қой. Сондықтан осындай бір кішігірім мына жерде қателіктерді оны түзету керек деп санаймын. Бірақ ең бастысы, осындай ескерткіштерді қойған кезде Совет одағының немесе Ресей Федерациясының таңбалары бұл жерде тұрмау керек. Бұл тәуелсіз Қазақстан. Алға Қазақстан. Ассалаумалейкум. Я Мурат Мухамеджанов, заместитель председателя незарегистрированной партии ЕТРГ, председатель Республиканского общественного объединения Союз ветеранов, участников боевых действий на Тажик-Афганской границе и военных конфликтов. Вместе с Нуржаном Альтаевым, с нашим лидером партии, прибыли в город Павлодар. И вот хотел бы окунуться в предысторию этого памятника, вот первый миротворцев, который сзади нас находится. 3 года назад был установлен этот памятник с разрешением акимата города Павлодар, в котором принял участие заместитель акима города, отвечает за идеологическую работу военно-патриотического воспитания молодежи. И вот на этом памятнике был установлен герб Советского Союза. Для меня, как гражданина Казахстана, непонятно, почему акимат города дает разрешение на установки таких вот гербов при открытии памятника. Сейчас вы видите, вот Мухтар Тайжан, общественно-политический деятель, я в том числе, мы обратились на имя акима области с тем, чтобы убрали и в ночное время в потемках, как скрытно, как разведчики акимат удаляет
этот герб, распиливает его вот здесь, вот, удаляет его. И все равно остается, видите, да, символика все равно осталась Советского Союза. Но мы покажем это уже на фотографии. И вот вопрос. Вот здесь вот, во-первых, неправильно года написано, 93-2001 год. Согласно закона о ветеранах, который был подписан главой государства Тухаем Казаржиком Миловичем, 92-2001 год. Видишь боевые действия на Таджикавказской границе. И вопрос, почему 92 года, 93-2001 год стоит герб Советского Союза, стоял точнее. Какое отношение имеет герб Советского Союза и наши погибшие воины казахстанцы, 46 человек, которым мы воздвигли эту память? Получается, что эти люди охраняли границы Советского Союза, что ли? Вы прекрасно знаете, что сегодня депутаты Государственной Думы Российской Федерации Никонов, Шпиров, Федоров, Жириновский, которые сегодня ратуют о возрождении Советского Союза в новом формате и говорят о территориальных претензиях к нашему Казахстану, сегодня из уст этих вышеуказанных депутатов всегда не сходят слова Советский Союз, возрождение Советского Союза. Даже буквально вчера Федоров снова вышел в эфир, где после нашего обращения к российским офицерам вместе с Нуржаном Алтаевым сделал заявление, что необходимо нас привлечь к уголовной ответственности. Вот эти гербы Советского Союза, которые устанавливают акиматы, необходимо их везде убирать. А у нас такие есть гербы и Кибастузи, есть такие уже гербы в Алмате, Кустанае и многих других городах. В Актубе меня привлекли к административной ответственности за мелкое хулиганство, за то, что я убрал герб несуществующего государства, герб советской символики, Казахской ССР. Мало того, что на пограничных столбах Советского Союза никогда не было ни одной союзной республики. Они установили его туда, акимат, и поддержал в Актубе, поставил такой памятник. И даже решение суда, апелляционной комиссии, первой инстанции, апелляционного суда утверждает, что якобы в Актубе при открытии был уже герб этого советской символики, который я сорвал. Мало того, что в Актубе памятник незаконный, еще меня за это, то, что за этот незаконный памятник привлекли на 5 суток ареста. Я считаю, что этот вопрос надо его поднимать, решать, и пусть администрация президента накажет начальник управления внутренней политики, заместитель акима области, города за установку таких памятников незаконных. И еще есть решение прокуратуры, где вначале было возбуждено уголовное дело по мне за вандализм, а потом при выяснении, оказывается, при запросе, выясняется, что, оказывается, памятник в Актубе стоит незаконный. Поэтому они переквалифицировали от уголовного дела к административному правонарушению. Поэтому я прошу еще раз президента страны, нашего уважаемого Тухаева Касымжана Кемеловича, разобраться с этим вопросом, Верховного судью, Генеральную прокуратуру, о том, что меня посадили незаконно. Я хочу обжаловать это решение. Поэтому прошу вас еще раз, все то, что мы делаем, это делаем мы для будущего. Вот эти все неправильные гербы, которые у нас ставят в Казахстане, это еще раз сигнализирует маячки, сигналы соответствующие. Место сбора для некоторых людей, которые придерживаются и поддерживают Советский Союз, и которые ратуют за возрождение Советского Союза в новом формате. Поэтому мы должны пресекать такие действия, и, соответственно, все памятники должны быть у нас с гербом Казахстана, символика нашего вооруженных сил Казахстана, а также отдельных воинских формирований. Я еще раз хочу призвать власти Казахстана, администрацию президента, акиматы жестко отслеживать установку вообще таких памятников, чтобы не было символов, которые там пропагандируют Советский Союз, пропагандируют те годы, когда осуществлялся геноцид казахского народа, когда половина казахской нации вымерла из-за действий советских властей. Я поэтому считаю, что здесь нужно нам придерживаться идеологии уже независимого Казахстана. Алга, Казахстан!